Қазақстанда ұлттық бірыңғай тестілеуде 100-ден жоғары балл жинаса да грантқа түсе алмағандарға қосымша 10 000 грант бөлінеді. Биыл бюджеттік орындарға былтырғымен салыстырғанда бақ сынағандар саны 11 000 үміткерге көп. Сол себепті грант төңірегінде дау туған еді. Ұлттық бірыңғай тестілеуден жоғары балл алғандар енді су тасқынынан зардап шеккен аймақтың түлектеріне грант берілгеніне петиция жариялап қарсылық танытқан болатын. Көктемде табиғи апат болған аймақтардың түлектеріне мемлекеттен барлығы 5 мыңнан астам білім гранты бөлінді. Мәжіліс депутаты Ислам Сұңқардың айтуынша, тиісті ведомство ықтимал салдармен тәуекелдерді болжай алмаған. Ал ғылым және жоғары білім министрі Саясат Нұрбек гранттардың басым бөлігін мемлекет үшін маңызды мамандықтарды таңдаған талапкерлер иеленетінін айтты. Ол үшін министрлік арнайы байланыс орталығын іске қосты, онда қосымша білім гранттары туралы барлық қажет ақпаратты алуға болады. 10 000 гранттың 3 000-ын еліміздің жетекші жоғары оқу орындары, 2 000-ға жоғын жұмыс берушілер мен Қазақстан халқы қоры, қалғанын облыс әкімдіктері бөледі.